Жұмыла көтерген жүк жеңілі. Жәркенттік ауқатты заматтар ел басына күн туған шақта ел жұртына көмектесіп жатыр. Қомақты қаражат бөліп, әлжуаз әлеуметті қолдасып, рухани және материалдық тұрғыда демеу болуды. Игістің басығасында нұротандықтар да жүр. Мербет Ибраева бірінші топтағы мүгедек, өзігінен жүріп тұра алмайды. Кейуана 16 жылдан бері арбаға танылған, сыртқа шығуы мұң. Күні бүгінге дейін қосағы қарайласып келеді. Тағдыр тәлкегі бұл жанұяда жәрдемдесер бала да жоқ. Сондықтан 64 жастағы Дәулет Ақсақал жарының бабын өзі жасайды. Ас ауқатын дәрдермегін берет, далаға шығарып сергітеді. Ата, құдай құшқан бес мазыңызға. Енің ұсау болсын, ата. Рахмет, бұл отбасы тек зейнетақымен күн көреді. Оның өзі күнделікті ішім жемінен артылмайды дейді. Тіпті зейнетақының басым бөлігін дәрдермекке жұмсайды. Мербет апа сырқаттау, жиі ем алып отырады. Қос мұңлықтың жай күйін ауыл аймақтағылар жақсы біледі. Ауданның қалталы азаматтары 2017 жылы екі бөлмелі баспана салып берген. Төтенше жағдай тұсында да қарттар қапеден шыққан жоқ. Рухани демеді, азық-түлікпен көмектесті. Нұр Отан партиясына әкімшілік бәрі көмектесіп, азық түліктерімізді осындай қиыншылық кезде әкеп беріп жатыр, рахмет. Бұған дейінде еріктілер келіп көмектесіп жатыр, ауламызды тазалап, бәріне көмектесіп жатыр, рахмет. Жығылғанға сию, жабырқағанға демеу болып жүрген кәсіпкерлерді жерлестері жақсы біледі. Ризашылықтарын айтып, тілеулерін тілеп отырады. Сәкіжан Күзейіп пен Серік Ақсубаев, Мұрат Әубәкіровтер бұл жолы 19 миллион теңге қаражат бөліпті. 1800 отбасына азық түлік үлестірді. Осы өңірлерімізде аудан-аудандарда осы іс алғарай өзінің жалғасын тауып, барлық жерде осындай елдің белгілі азаматтарының арқасында, жаңағы ел жанашырларының арқасында мына осындай жаңағы көмек көрсетіліп жатыр. Қайырымдылық шарасы Жаркент крахмал сірне зауытының қызметкерлерінде қамтыда. Зауыт басшылығы кәсіпорындағы көпбалалы және аз қамтылған жанұяларды тізімдеп көмек қораптарын таратты. Осылай қиын кезде осы бізді қазір азық-түлікпен қамтып, бізге осылай көмек көрсетіп жатқан Закиржан Пирмухамедовичқа көп-көп рахметімізді айтқымыз келеді. Қиын жағдайда жұмысымызды тоқтатпай, жұмыс беріп, жұмыспен қамтып отырғанына көп-көп рахмет. Вот поэтому мы на сегодняшний день вот находимся в городе Жаркенте. Бізде 1200-ден астам қызметкерлер жұмыс істейді. Төтенше жағдайға қарамастан біздің кәсіпорында жұмыс тоқтаған жоқ. Жұмысымызды жалғастырып отырмыз, өйткені қызметкерлер отбасын асырау керек. Індетке қарсы сақтық шараларында барынша сақтап отырмыз. Осындай қиын кезеңде біз жұдырықтай жұмылып, әлеуметтік осал топтарға барынша көмегімізді көрсеттік. Алдағы уақытта бұндай қайырымдылық шаралары жалғасатын болады. Иә, қазір әлеуметтік осал топтар көптің көмегіне зәру. Аудандық әкімдікте осындай мұқтаж азаматтардың тізімі де бар. Оларға қажетті тауарлар мекенжай бойынша үлестіріледі. Үлкен кәсіпорындардың, үлкен зауыттардың, үлкен өзге де қызмет етіп жатқан азаматтардың тікелей қолдауымен бұл шаруа тағы да бір елдің қолдауы деп білеміз. Сондықтан біз біргеміз акциясы аясында еліміздің тек қана Жаркент өңірінде ғана емес, бүкіл Қазақстанның барлық түкпірінде қызмет көрсетіп жатқан, көмек көрсетіп жатқан азаматтардың шаруасы бұл. Мемлекеттің, елдің, ұлттың тәуелсіздікке қызмет етудің үлгісі деп білемін. Аудан бойынша ізгілікті қолдайтын демеушілер жеткілікті. Біз біргеміз қайырымдылық акциясы аясында Жаркент өңірінің әр елді мекенінің жомарт жандары игіске арқау болып жүр. Демеушілер бұған дейін Пенжім ауылындағы 55 отбасыға көмек көрсеткен. Ал күні кеше Жаскент ауылдық округіндегі 30 әлеуметтік топтарға азық-түлік топтамасы таратылды. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Елдана Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан.